Астана уақыты бойынша сағат 13:00. Біз өз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Қайырлы күн. Бас прокуратура Мұхтар Әблязов пен оның сыбайластары әлеуметтік желі арқылы қазақстандықтарды митингке шығуға үгіттеген анықтады. Митинг өткізуден билік өкілдері хабарсыз. Ал желіде жарияланған бейне роликтер шындыққа еш жанаспайды, әрі қоғамда алауыздық тудыруға бағытталған. Үгіт насихат жұмыстары кәсіби актерлер жалдапты. Еске салса, 13 наурыздан бастап Қазақстан Республикасының барлық аумақтарында қыдытының іс-әрекетіне сотпен тыйым салынған еді. Сондықтан бас прокуратура экстремистік әрекетіне қатысу, не оны қаржыландыру Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 258-ші және 405-ші баптарына сәйкес қылмыстық жауапқа тартылатын ескертеді. ДВК-ның идеяларымен митингтерді үгіттеу үшін Әблязовқа шетелде Қазақстандық сот төрелігінен жасырынып жүрген Жанар Ахметова, Бота Джердемали және басқа адамдар көмектесуде. Олардың іс жүзіндегі мақсаты қылмыстық қудалауды саясаттандырып, Қазақстанда ауыр және аса ауыр қылмыстарды жасаған үшін жауаптылықтан жалтару. Жарияланған бейнероликтерді түсіру үшін Әблязовтың ақшасына Киев қаласында жарнамалық агенттік және азиаттық келбеті бар кәсіби актерлар мен модельдер жалғалынған. Негізінде олар Қазақстан Республикасының азаматтары емес. Бейнероликтердің мазмұны шындыққа жанаспайды. Бүгін Астанада еліміздің ішкі істер министрі Қалмұхамет Қасымов тұрғындармен кездесті. Сала басшысы жұртшылықты толғандырған сауалдарға жауап беріп, қоғамдық қауіпсіздікті қорғау, құқық бұзушылықтың алдын алу, жолдағы қауіпсіздік шаралары жөнінде айтты. Дәл қазір өз тілшіміз Қанат Базылхан тікелей байланыста. Қанат, қайырлы күн. Елімізде қылмыс деңгейі 13%-ға азайған деген дерек бар. Тіпті түрмелерде қылмыскерлер саны кеміген дей ме? Рахмет, Жанар. Министр өз сөзінде мынау түзеу мекемелерінде жазасын өтеп жатқандарға тоқталды. Қазақстан 15 жыл бұрын мына түрмедегі қылмыскерлер саны жөнінен әлемде 3-ші орында тұрса, қазір бұл көрсеткіш жағынан 78-ші орынға түскен. Сонымен қатар министр мынау жасөспірімдер арасындағы қылмыстың да азайғанын атап өтті. Яғни соңғы 5 жылда жасөспірімдер тарапынан жасалған қылмыс деңгейі тұрақты түрде азайып келеді. Бұған себеп мынау тиісті мекемелер мен арнайы ұйымдардың бірігіп кешенді жұмыс істеуінің арқасы, дейді министр. Алайда есірткі саудасына қатысты, мына нашақорлыққа қатысты жұмыстың қиындап бара жатқанын атап өтті сала басшысы. Себебі қазір есірткі саудасымен айналысатындар мынау сауда саттықтың жаңа түрін меңгеріп алған, яғни ғаламтор арқылы есірткіні жиі сата бастаған. Соның нәтижесінде министрлік елімізде 190-нан астам сайтты анықтап, осы есірткі саудасымен айналысатын оларды бұғаттаған. Соның нәтижесінде елімізде бұл бағыттағы жұмыс біршама оң нәтижесін беріп, қазір қылмыс саны да азайған көрінеді. Жанар. Қылмыспен күрес өз алдына соны болдырмаудың, тіпті қоғамдағы тәртіпті қадағалаудың да іс жоспары қамтылған болар. Ішкі істер министрі өз сөзінде осы қылмыстың алдын алу, болдырмау жұмыстарының да тұрақты түрде жүріп отыратынын тілге тиек етті. Мысалы, түзеу мекемелерінде жазасын өтеп жатқандарды қалыпты өмірге дайындауға да көп мән беріледі. Яғни колонияларда 54 мектеп бар, онда сотталғандар орта білім алады. Сонымен қатар 48 кәсіби колледжде жұмысшы мамандығын игеріп шығады. Сала басшысы қоғамдық тәртіпті қадағалау мақсатында қауіпсіз қала бағдарламасы да сәтті жүзеге асып жатқанын атап өтті. Қазіргі уақытта Алматы мен Астанада мыңдаған бейне бақылау камералары орнатылған. Министр бұл әлі жеткіліксіз екенін атап өтті. Сонымен қатар 40 мың аулаға да бейне бақылау камералары орнатылды. Министр жолдағы полицейлерінде тиімді жұмысына оң бағасын берді. Соның арқасында 1 миллионнан астам жол көлік оқиғасының жолы кесілгенін атап өтті. Жалпы алғанда Қасымов осы ішкі істер министрлігіне қарасты 39 қызмет түрінің жұмысына оң бағасын беріп, алда да осы жұмыс жалғаса беретінін атап өтті. Кездесу соңында Қалмұхамет Қасымов осы жиналған көпшіліктің сауалдарына жауап берді. Сонымен қатар еліміздің басқа өңірлерімен де тікелей байланысқа шығып, оларды да толғандырған сұрақтарына жауап берді. Осы және өзге де ақпараттарды алдағы жаңалықтар топтамасында кеңірек әңгімелейтін боламыз. Жанар, сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Қанат Базылхан болатын.
Біркен ұлттар ұйымы Газа секторындағы ереуілге қатысқандарға қарсы күш қолданғаны үшін Израильді сыңғалды. Осы ретті ұйымның бас ассамблеясы қарар қабылдады. Құжатты 120 ел қолдап, 8-і қарсы шықты. Ал 45 мемлекет дауыс беруден бас тартқан. Қаулыда Израильден палестиндықтарға қарсы шектен тыс күш көрсетуді тоқтату сұралған. Айта кеткен жөн, бұған дейін осы айда қауіпсіз кеңесінде бұл мәселе дауысқа салынған еді. Дегенмен ақыш бұл жобаға вето жариялады. Осыған байланысты араб елдері бұл құжатты бас ассамблеяның талқылауына ұсынған. Естеріңізге сала кетейік, наурыз айынан бері Газа секторындағы бас көтеру кезінде 129 палестиналық қаза тапты. Қатарында 16 бала бар. 13 мыңнан астам ереуілші түрлі жарақат алған. Қарарда Израиль аймағына оқ атқан Хамас қозғалысы туралы жазылмаған ақыштың шамына тиіп отыр. Құжатта Хамас қозғалысы туралы бірде-бір сөз жоқ, бір жақты шешім қабылданған. Тараптардың барлығында кінә бар екенін мойындау керек. Македония президенті ел атауын өзгерту туралы келісімге қол қоюдан бас тартты. Скопия тұрғындары мемлекет басшысын қолдап, наразылық шарасын ұйымдастырған. Мыңдаған адам үкіметтің отставқаға кетуін талап етті. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін ел премьер-министрі Зоран Заев баспасөз өкілдеріне берген сұхбатында мемлекеттің солтүстік Македония республикасы деп аталатын мәлімдеген еді. Бұл шешімді тарихи маңызы зор оқиға деп атап, елдің өркендеуінің кепілі екенін алға тартты. Еуроодақтың дипломатия басшысы Федерика Могерини мен НАТО-ның бас хатшысы Йенс Столтенбергте бастаманы құптады. Могеринидің айтуынша, ресми Скопия мен Афин қол жеткізген келісім оңтүстік шығыс Еуропаның жандануына септігін тигізеді. Ал Столтенберг болса, жаңа атау аймақтағы бейбітшілік пен тұрақтылықты нығайта түседі дейді. Енді ел келіспей отыр. Айта кетейік, осы атауға байланысты Афин мен Скопия арасындағы дау-дамайдың басталғанына 25 жылдан асты. Грекия елдегі Македония облысы мен шатыстырмас үшін республика атауын өзгертуді талап етіп келген. Грузияның премьер-министрі Григорий Квриквашвили отставқаға кетті. Бұған екі мектеп оқушысының өліміне қатысты дау-дамай түрткі болып отыр. Оның айтуынша, грузин арманы партиясының мүшелері және оның төрағасы арадағы алауызды осы шешімді қабылдауға итермелеген. Грузияның заңы бойынша премьердің отставқасынан кейін қалған министрлерде қызметінен кетуі тиіс. Бірақ олар үкіметтің жаңа құрамы тағайындалғанға дейін жұмыстарын жалғастыра береді. Ел президенті 7 күн ішінде премьер-министрлікке үміткерді парламенттің қарауына ұсыну керек. Ал премьерлікке үміткер де 7 күннің ішінде министрлерді таңдауы қажет. Басқарушы партиямен бірқатар мәселе бойынша келіспеушіліктер болды. Әсіресе экономикалық саясат төңірегінде ортақ шешімге келе алмадық. Соңғы айларда бірнеше түйткілге қатысты пікірім партия төрағасынікінен мүлдем өзгеше болды. Мен ешқашан пікірталастан бас тартқан емеспін. Енді олар жаңа министрлерді іріктеп алу мүмкіндігіне ие. Бүгін Астанада IoT World Summit Eurasia саммиті бастау алды. Еліміздің қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі қолдау көрсеткен шараға әлемнің 12 елінен келген мамандар қатысып жатыр. Саммит бағдарламасында тау-кен өндірісі, энергетика, мұнай-газ сияқты салаларда қолданылатын 35 сандық жоба ұсынылған. Олар смарт қала, смарт экология, смарт өнеркәсібі және 4.0 индустриясы, смарт агро және интернет заттар өнеркәсібі салаларын қамтып отыр. Бүкіл әлемдік цифрлық саммитте өнеркәсіпшілер, шаруалар мен бизнес өкілдері әлемдік тәжірибе, технологияларды цифрлық трансформация және жаңа бизнес модельдерін өту тәжірибесімен бөлісті. Екі күн бойы жалғасатын форумда Сеул Innovation бас директоры Йон Дон Чо, Сайзер Нойтер басты қызметкері Питер Джексон Ұлыбританияның тәжірибесі туралы баяндама жасайды деп күтіліп отыр. Сонымен қатар қазақстандық компанияларда кәсіпорындардың да заттар интернетін енгізу бойынша өз жетістіктерімен бөліседі. На сегодняшний день әзірге біздің ведомство IoT технологияларын қолданып жатқан жоқ. Алайда болашақта оғанда басымдық береміз деп ойлаймын. Бүгінгі конференция қатысушылары блокчейн, жасанды интеллект сынды тақырыптар аясында пікір бөлісті. Оларды жұмыспен қамту саласында белсенді пайдалануға болады.
в целом на данной конференции... Астанада классикалық және комплементарлық медицинаға арналған халықаралық конференция басталды. Жиынға әлемнің 18 елінен келген ғалымдар мен медицина саласының мамандары қатысып жатыр. Европа медицина қауымдастығы мен халықаралық сауықтыру практикасы мамандары қауымдастығының өкілдері де бар. Бірнеше күн бойы олар жергілікті ғалымдармен пікір алмасып, шеберлік сыныптарын өткізеді. Сондай-ақ жиында медициналық туризм мәселесі де көтерілмек. Айта кетейік, бұл тақырыпқа арналған конференция ТМД аумағында алғаш рет ұйымдастырылды. Бүкіл дамыған мемлекеттерде классикалық комплементарлық медицинаны бастағанда шығыс медицинасынан бастайды. Сол үшін біздің халқымыздың, еліміздің әлемді мойындатып жатқан осындай жүйеде істеп жатқан ғалымдардың бар екендігін дәлелдеу және осы 18 мемлекеттен келетін 30 делегат келіп отыр. Солардың әрқайсысының мастер-класс көрсетіледі. Ақтауда Европа және ТМД елдерінің эндоскопиялық хирургия саласының жетекші мамандары бас қосты. 11-13 маусым күндері еліміздің білікті мамандары шетелдік әріптестермен кездесулер өткізіп, тәжірибе алмасты. Енді олар кеңесе отырып, науқастарға операция жасайды. Ақтаудағы 5 емханада өтетін емдік шараларды өңірдің барлық медициналық мекемелері онлайн көре алады. Айта кетейік, 6 жыл бұрын Маңғыстауда жасалатын эндоскопиялық операциялардың үлесі 10%-дан аспайтын. Бүгінде бұл көрсеткіш 80%-дан асып отыр. Екі айдың ішінде ауыр науқастарды жинап, соларға ертең алыс жақын шетелден келген біздің сарапшылар соларға ота жасайды. Әрине, оның бәрі трансляция онлайн режимде көрсетілетін болады. Оның ішінде балалар бар, онкологиялық аурулар бар, және туа біткен аурулар. Бір клиникада 4-5 науқасқа, жоқ кем дегенде 4-5 науқасқа ота жасалатын болады. Завтра, послезавтра. Ертең және арғы күндері облыстық ауруханадағы 2 операция залында 11 науқасқа эндоскопиялық емдеу шаралары көрсетіледі. Олардың қатарында тоқішек, бауыр, бүйрек, зәр шығару жолдары ауыр сырқатқа шалдыққан адамдар бар. Шетелдік әріптестерімізбен бірлесе жасайтын 3 операцияның аймақ медицинасы үшін маңызы зор деп айтуға болады. Елімізде медицина қызметкерлері кәсіби мерекесін атап өтуде. Антына адал, ақ қалатты абзал жандар қаншама адамның өміріне араша болып, оқыс оқиғалардан зардап шеккендерге көмегін көрсетуден аянып қалмайды. Ал осындай қиын сәттерде травматолог дәрігерлерге түсетін салмақ орасан. Оңтүстік Қазақстан облысы Төлебей ауданында тұратын дәрігердің бір күні әріптесім Нұрбек Байбосынның көз алдында өтті. Әріпжан Нұровты пациенттер білікті дәрігер ретінде білет. Ол Леңгір қалалық ауруханасының травматология бөлімінің меңгерушісі. Әріпжан Ергешұлының басты ұстанымы әрбір науқасқа жеке көңіл бөлу. Аяқ қолынан жарақат алған талай зардап шеккендерге қолынан келген көмегін аянып қалмаған. Баланың тілінде де, жастың да жасамыстың да тілінде сөйлей береді бұл кісі. Әзірге өте құмар. Бұл кісінің өзің түрін көрген кезде, ауруыңды ұмыт кетесің шынын айтқан кезде. Алтын қолды дәрігер деп айтуға болады. Бұндай кісілер қазір енді азайып бара жатыр ғой өкінішке орай. Көптеп жастар келіп жатқан, осы медицина саласына келіп жатқан жастар осы кісілерден үлгі алса екен деп, осы кісілерден үйренсе екен деп ойлаймын. Әріпжан денсаулық сақтау саласына 80 жылдар келген. Алғашқы жұмысын ол жедел жәрдем қызметіне фельдшер болып бастады. Сосын травматология бөліміне дәрігер болып орналасқан. Науқастармен бетпе-бет келген қиын сәттерде осы бөлімде жүргенде орын алған. Ранение области груди, области сердца түскенде. Реанимационный бригада алып келді. Бригада алып келгенде сол жерде енді оны больницаға жіберу үшін уақыт керек. Ол уақыт жоқ. Без сознания не қып, облыс грудді болғанда ол экстренная операция болатын кезді. Сол жерді жүректі ашып, тіккеміз жүрегін не қылып. Сол кісі әліге дейін тірі. Әліге дейін тірі, әліге дейін білем мен соны. Жұмыстағы қарабалас күн сайынғы тапсырма. Тәулік бойы өтетін кезекшілік ақ қалатты абзалжанды бір сәт болса да отбасынан алыстатқан емес. Қайта оның ұлдары әке жолын қуып, дәрігер мамандығын таңдапты. Енді өсіп келе жатқан немерелерде аталарына ұқсап, осы баста медицинаға өстеніп келеді. Үшінші поколениядағы доктор самый әлігі жақсы әлігі удачный доктор болар екен. Құда қаласын енді олар неберелеріміз доктор болса үшінші поколение болып келеді. Оларға уже сүтпен, сумен кірген уже білім дайын болар екен. Білер екен. Ақ халат не, шприц не, скальпель не уже оқымайды, олар біледі ғой. Білетін болып қалады. Құда қаласына егер қызықшылық танытатын болса жібереміз. Оңтүстік Қазақстан облысында медицина қарқын дамып келеді. Жуырда Шымкентте бүйрек трансплантациясының 100-ші операциясы жасалынған. Сондай-ақ медицина туризміне қолға алынды.
Мәселен, жедел жәрдем ауруханасының білікті дәрігерлері 8 шетелдік азаматқа бүйрек ауыстырған. Нұрбек Байбосын, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Оңтүстік Қазақстан облысынан. Құнарлы ас қан ауруларының алдын алудың бірден бір жолы. Қызылорда облысы Арал ауданындағы жалғыз гематолог дәрігер Айсәуле Пірманованың пікірі осы. 30 жылдан бері кісі емдеп, бірінші дәрежелі медициналық маманға айналған Ақсәуле әсіресе жастар жағы тамақ шуге жүрдім бардым қарайды дегенді айтады. Тілші материалы. 78 мыңдай аралдықтардың қан құрамы Айсәуленің жұмыс дәптерінде жазулы, электронды нұсқасы сақтаулы, жадында тоқулы. Аудандағы жалғыз гематологтың шаруасы шаршетектен, себебі темір жетіспеушілігімен есепті тұрған қан аз, 2100 тұрғынның хал жағдайын бақылап отыру Айсәуленің мойнына жүктелген. Дәрігердің айтуынша, гемонауқастардың жартысына жуығы туу жасындағы әйелдер екен. Өйткені қыз келіншектер профилактикалық ем-домға мүлдем келмейді, көбісі ақшасыз дәрігерге қаралудың қажет жоқ деп ойлайды. Туу жасындағы әйелдерге Қазақстан Республика денсаулық сақтау министрлігінің бұйрығы бойынша емделетін емдері, дәрілері тегін беріледі. Онкогематологиялық науқастардың ішінде гемобластоздарға оларға да тегін беріледі. Олардың да жедел және созылмалы болып бөлінеді. Бізде жедел науқастар біздің есепте қазір жоқ. Осы уақытта ал созылмалы лейкозбен тұратын есепте тұратындар бізде 3 науқас бар. Олар да дәрілерін тегін алып тұрады. Айсәуленің жұмысының нәтижелілігі зертханамен тығыз байланысты. 15 жыл учаскелік дәрігер, 18 жыл гематологиялық емдеумен айналысқан маман гемоглобин, эритроцит секілді қан бөлшектерін үнемі толықтырып отыру қажеттігін айтады. Себебі барлық ағза мүшелері 62 тамырмен үздіксіз заулайтын қан арқылы қуаттанады. Уақытылы тамақтану, сосын құнарлы тамақтану, туу жасындағы әйелдерге және бала босанғаннан кейін міндетті түрде қан анемияның профилактикалық емдері бар. Соны қабылдап тұру керек. Бір айдан үш айға дейін. Екі ауылдық аурухана бар, сосын 15 ауылдық дәрігерлік амбулаториялар бар. Олардың дәрігерлері бізге үнемі кеңес алып тұрады. Науқастарды жіберіп, оларға кеңес беріп тұрамыз. Мамандығым мақтанышым деп санайтын Айсәуле Пірманова қазіргі таңда шәкірт тәрбиелеуге ден қойып жатыр. Өйткені зейнеттің де ауылы жақын. Сондықтан білікті гематолог жастарға білгенін үйретуден жалықпақ емес. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Осы сағатқа кеткен жаңалықтар легі осымен тәмам. Келесі жаңалықтар топтамасымен Астана уақыты бойынша сағат 15:00-де таныс боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.